Бүгінгі сабақ саған ұнады ма? Әрине, бүгінгі сабақ ұнады, себебі бүгінгі сабақтан мен өзіме көптеген білім алдым, жаңадан ақпарат алдым. Бүгінгі сабақтың өзге сабақтардан ерекшелігі қандай болды? Бүгінгі сабақтың өзге сабақтан ерекшелігі: біз екі тақырыпты бірден алдық, яғни қызыл кітаптың ерекшелігін де және тұтас емес және аралас мәтінді де ажыратуды үйрене алдық. Тұтас емес мәтіндерден маңызды ақпараттар алуға бола ма екен? Тұтас емес мәтіндерден, әрине, маңызды ақпаратты алуға болады, тек оның басты ойын түсіне білуіміз қажет. Тамаша, рахмет.